When I win, when I win, I win. Ассалаумағалейкум, достар! Адаяс, достар. Бүгін бізде Майнкрафттың бірінші бөлім, достар. Бүгін бізде Майнкрафттың, міне, бірінші бөлім, достар. Өзімізде енді Майнкрафтты сынап көрейік деген отырмыз. Енді бірінші біз Майнкрафттан енді өзімізді паркур арқылы, достар, сынап көрейік. Яғни паркур — бұл оңай паркурлардың бірі. Яғни бірінші мынау, достар, левелдері бәрін быт-шыт қылып адамдар ойнап тастапты да. И және де бұны кейбір жерден быт-шыт қылып, бұзып, левелдерін бұзып та. Бізде, міне, бірінші кедергі ондай қиын емес. Екінші кедергіде, достар, су. Бізде суда енді ондай үстіме өту керек емес, по идее. Солай мен өзім программада көрдім, өту емес, оның өзінің описание жазылған, достар. Енді бізде, так, бұның қаптал арқылы өту керек, достар. Себебі мұны, себебі шарт солай, басқа арқылы, басқа жол арқылы өтесіңдер, достар. Міне де өттік, достар. Бізде үшінші кедергі не кедергі екен? Ойбай, мына текстуралар, текстура не болып жатыр? Үшінші кедергі, ё-моё, достар, өте жіңішке жол, жіңішке жол. Мына қараңыздар, бұдан енді абайлау керек, достар, смело, әйтпесе біз басақ, біттік, достар. Так, бізде енді мына жіңішке жолдар, по идее, оңай ау деймін да, достар. Оңай, оңай. Бұдан бүйтіп жүре қойсақ, мә, достар, түсіп кеттім. Е, мен мынаны басам, өледі ғой. Е, өмір, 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 достар, дым емес, жақын ана жерге секіріп, секіріп бара қояйық. Яғни бүйтіп, өйстіп, өйстіп, өйстіп бара берейік. Так, өйстіп барайық та, секірейік. Так, о, о, кеттік, кеттік. Міне, келдік қой уже. Мынау асфальт әдемі салынған. И және, достар, бұл оңай паркур, достар. Өзіміз сынап көріп отырмық. Келесі қиын паркурлар өткенбіз, яғни үйреніп жатсақ дегендей, достар. Келесі бөлімдерді біз өзім досыммен түсіремін, яғни көп достарыммен ойнайтын, достарыммен, яғни выживание. Тек абайлау керек, достар, абайлау керек бастысы, әйтпесе жаман болады. Так, опана, опа, жаңа жерден қателеспеймін бар ғой. Тек барып секірмесем, мен жаңа жүріп қалыппын ғой. Қайдан білейін мен, жүре қояды деп арасында андай ғой. Енді осы жерден құлап қалдым ғой, блин. А, жүре ғой, кел, секір. Опа, болды, достар. Бізде мынау төртінші, мынау, по идее, зат өрмекшінің заты, өрмекшінің торы, иә, торы, достар. Бұдан енді шыдамдылықпен өту керек, өте қиын, достар. Ё, жібермейді мынау адамды, достар. Не мынау, жібермейді, өте қиын сынақ, достар, бұда. Бұда бірақ шыдамдылық, жүре бересің кәдімгідей, бірақ өте қиын. Кеттік, жүрейік, достар. Мә, мынау кішкентай, бұл кішкентай, кішкентай өрмекшілердің торы, яғни. Так, достар, крыло үйретті дейді. Мыналардың зат бәрі осы, түсінбедім мен, достар. Осындай қылып берді мен шыққанда, яғни өйстіп беріп тұрды. Міне, достар, уже бізде бірінші левел аяқтады, яғни бірінші левел финиш арқылы аяқталады. Міне, фиништің үстінде финиш флаг тұр, флаг десек те болады, яғни. Так, сундук, сундук, дым, дым жоқ. Мыналар бізде неғып жүр? Прикинь, достар, мынандайлар да болады екен ғой. Так, раушан, ренжімеңіздер. Мыналар не жүр, ат мінетін? Қызық деймін, достар, қызық, қызық карта. Так, бұдан бүйтіп секіре салсақ болады ғой, по идее, да, достар? О, іске асып жатыр, достар. Давай, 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 достар, достар. О, былай секіріп қалсақ, құлаймыз, жаман болады. Опана, опана, молодец. О, өттік, достар. Бізде енді бұл пойыз жолы, біз пойыз өтеміз. О, достар, алдық пойызды енді. Так, мынадан бір екіні алайық. Так, достар, мынаны қояйық енді. Үй, жоқ, көше атқа да. Үй, кетіп қалды анау. Үй, тоқта, пойыз, ей, вагон деген ғой. Так, бүйтейік біз, по идее, өйсткен жақсы болады. Бүйту керек. Құлап қалма, құлама, құлама. Опана, ей, ал ананы, ей, алса екен. Так, кеттік, алға қарай басамыз. Мә, достар, мына қытайша жазулар емес па? По идее, солай да. Әйтеуір анау екі деген сан, иә, екі деген сан, екі. Мына қытайша бір, японский бір жазулар, достар, по идее. Бірақ білмеймін мен қандай жазулар екен. Бірақ біз өтіп жатырмық пойызбен, вагонмен, иә, вагонмен өтіп жатырмыз, өтіп жатырмыз әлі де. Бірақ та біз әлі, о, тоқтадық, вагон. Мына жерде қара стена и ақ, сары, көк стеналар тұр. Опа, мә, не мынау, достар? Басқа мінетін жер жоқ па? Енді осыған мініп тұрамыз. Енді ары қарата біз паркур қайда? Паркур, паркур не мынау, достар? Аяқталып қалған несі? По идее, осы жерде аяқталады да. Мына бірінші орын, екінші орын деген сияқты ғой. Мына балдар болып істейтін болып тұр ғой көп, бірақ мен өзім ойладым. Так, о, шам не бар ішінде? Так, елка не аламыз біз? Ұмыттық қой. Ей, түш, е, дым жоқ сундукта. Мынада, міне, алынса голор ик дейді, достар. Ішінде мынандай бірдемелер тұр. Так, болды, достар, қажет жоқ. Осымен біздің, достар, паркур аяқталды, по идее. Достар, енді осы паркур ұнаса, смело лайктарыңды басыңдар да, каналға жазылыңдар, достар. Кешіріңіздер, достар. Сіздер менің бірінші видеомды көргілеріңіз келсе, әрине, подписаться кнопканы басыңдар да и колокольчикті басыңдар, достар. Давайте, достар, біз осымен видеомызды аяқтаймыз. Сізден бүгін адайс алсек, чики чики пау десең да. Достар, бізде осы Майнкрафттан енді видео шығады, ренжімеңіздер. Енді Майнкрафт, давайте, жеге Майнкрафтта видео шығарды. Чики чики.